Досым, махаббат деген не дейді? Махаббат деген енді ұлы сезім ғой енді. Әйел адамдарда білмеймін, енді еркек адамдарда былай болады, міне. Былай былай бірінші көрген кезде, міне, бірінші көзбен көресің ғой бүйтіп. Ух, сол сезім жаңағы енді. Жаңағы сезім ғой енді, бүйтіп көзбен кіреді бірінші. Бүйтіп кіреді уже. Сол кезде қызығу басталады да, бір көресің, бля, қызығып қаласың да, кірді уже көзден. Сөйтіп, екінші көргенде уже ол былай миға қарай кетеді, миға қарай. Миға қарай кеткеннен кейін уже ұнатып бастайсың да уже, көрдің ба? Содан үшінші көрген кезіңде бүйтіп мидан төмен түседі ғой былай. Жүрекке қарай кетеді. Жүрекке қарай барғаннан кейін уже сен сүйіп бастайсың оны, көрдің ба? Сөйтіп, содан кейін жүрек деген төмен төмен түсе береді, төмен түсе береді, төмен түсе түсіп түсіп түсіп, мына жақтан шығып кетеді да ол. Сол шығып кеткенше қаның ішеді ғой, солай бар ғой. Сондай сезім ол, сондай. В общем, солай. Не болды?